Осал да болма, ойыңнан оңай адасқан, өжетте болма, орынсыз сөзге таласқан. Алдымен қызға, керегі пәктік, адалдық. Одан соң жаным жаз мінез керек жарасқан. Айтарым тағы берік бол сертке, бір сөйле. Сабырлы таудың мінезі керек күлсенде. Қыз мінез деген сұлулық сыры өмірдің, жұмбақтай қиын жатқандай болсын бір сенде. Бұл алаштың айтулы ақына Ақштап апамыздың өлеңінен үзінді. Әр қазақтың қара көзін өз қызындай көріп, өн бойының биік болуына бағыттаған аналық жүректен туған жыр. Әйел жаратылысын өлеңге арқау қылмаған ақын жазушылар жоқ шығар. Ендеше тіршіліктің өзегіне айналып, талай жанның шабытын шарықтатқан нәзік жандылардың мезгілі келіп жетті. Армысыз көрермен, бүгінгі хабарымызбен тұспа-тұс келген 8 наурыз халықаралық әйелдер күнімен барша ақ жаулықты әжелерді, ардақты аналарды, қызғалдақ қыздарды шын жүректен құттықтаймыз. Студиямызда жүрегі жырға толы жандармен ажарланып тұрғандай. Арнадан алыстамаңыздар. Қымбатты көрермендер, бүгін қазақ поэзиясы, оның ішінде өлең әлеміндегі ақын әйелдің қолтаңбасы жөнінде әңгіме болмақ. Мөлдір мұңға батып, елдің қамын ойлау, жансырын жүрегіне сыйғызып, тамаша туындыларды халыққа сыйлау ақынға тән қасиет. Ал осындай болмыс әйел затына ауырлық туғыза ма? Жырдың жүгін арқалаған арулар. Қыжыбек хабары осы тақырып аясында өтеді. Бүгінгі хабардың қонақтарымен өздеріңізді таныстырып өтейін. Меңдігүл Мұхамбетжан қызы, ақын, ұстаз, өлең өлкесінде өмір сүріп жатқан жандардың бірі, сонау Шалғай ауданынан, Қазталов ауданынан келіп отыр. Қазталов ауданындағы Сатыбалды негізгі жалпы білім беретін мектебінің ұстазы, біздің сөзімізді жерге тастамай, өзінің жырларымен әңгіме тарқатуға келіп отыр. Сондай-ақ жыр әлеміне бет бұрып, албырт жастық шақтарында қалан тербеп жүрген қыздармен де таныстырып өтейін. Аслай Ниязбаева, Еркеназ Қалиева, сондай-ақ Айзада Бақытжанова. Бұл біздің жас ақын қыздарымыз, қазіргі жас буындар. Енді құрметті қонақтар, Қыжбек студиясына қош келдіңіздер. Ақын арулар дейін, бүгінгі мерекемен тағы да құттықтаймын. 8 наурыз халықаралық әйелдер күні біздің төл мерекеміз. Енді алыс жерден ат терлетіп, хабарға үлкен жауапкершілікпен келген Меңдігүл апа. Енді мерекеге толы мезгіл келіп жетті. Ақын жанды адамның нәзік жаратылыс екені белгілі ғой. Осы көктемнің лебі бірінші боп сезілетін шығар сіздерге, иә? Саламатсыздар ма? Енді осы Ақжайық арнасының ұжымы, бүгінгі осы бағдарламаға қатысып отқан арулар, бойжеткендер, аналар, бәрінде осы көктемнің мерекесімен құттықтаймын. Енді көктем қыз балалардың, ару аналардың мерекесі. Осы көктемнің алғашқы күніндей, осы мерекедей жарқырап жайнай берсін аруларымыз. Күләш Ахметованың өзі ақындық әйел үшін ерек сынақ дейді. Осы пікірмен қаншалықты келісесіздер? Қоғамда болсын, өмірде болсын, қай уақытта да бұл әйел адамның жүгі жеңіл болмаған. Жалпы әйел адамға артылатын жауапкершілік өте көп. Оның үстіне ол жаңағы ақын жанды болса, өлеңге жақын болса, бұл енді өте ауыр қызмет деп айта аламын. Себебі жаңағы өмірде барлық жауапкершілікпен қатар ұрпақ тәрбиесін, жанұяның жылуын сеуіп, жанұяға жылуын сеуіп жүретін әйел адам, сонымен қатар жаңағы бір мезгіл қолына қалам алып, өлең өлкесіне жүзіп, өзінің ойын өлеңменен беріп, бұл да бір үлкен жұмыс, үлкен міндет. Демек, сіз де сол сынақтың үстінде жүрсіз, иә? Солай десе де болады енді. Осы туралы қыздар не дейді екен? Апамыздың айтқанына толықтай қосыла аламын. Себебі нағыз ақын бұл дүниеге бейжай қарай алмайды. Мысалы, қоғамда болып жатқан әрбір жағдай, өзгеріс барлығында жүрегінен өткізіп, нәзік сезімімен қағаз бетіне шумақтар түсіреді. Яғни
бүкіл дүниеге ақындық жауапкершілік пен аналық жанашырлық пен қарайды жалпы әйел заты. Өзіміздің Ақшта Бақтыгереева апамыз жұрт бізді нәзік қыз деген менен жүгіміз ауыр достым деген жолдары бар ғой, сол секілді жалпы ақынға, оның ішінде әйел адамға өлеңнің жүгін арқалау шынымен де ауыр деп түсінемін. Енді поэзия әлемі ердікі, әйелдікі деп ешқашан бөлінбейді. Әркім жүрегіне ұялаған жырды қағаз бетіне түсіріп, оны халыққа ұсынуға құқылы. Жалпы әйел адамдардың поэзиядағы рөлі қандай? Әйел адам, ер адам деп жаңағы өзің айтқандай поэзия ол бөлінбейді. Дегенмен жаңағы әйел адамдардың қоғамда болсын, өмірде болсын орны жаңағы ерекше білініп тұрады. Енді ақын болып, қолына қалам алып, ол жаңағы өзінің өлеңдерін, өзінің жүрегінен жарып шыққан туындыларын халыққа жеткізу үшін ол ең алдымен жаңағы шынайы болу керек. Өмірде көрген, түйген нәрсесін. Ақынның жаны сондай нәзік, ол жаңағы көп адам кейде байқамай жататын нәрселерді кішкентай бір болмашы нәрседен ол кісінің жүрегі қуанышқа толып, ләззат алады. Немесе жаңағы елеусіз нәрседен ол кісі мұңайып, мұңданып қалады. Міне сондай кездерде жаңағы өзінің жүрегіндегі тебіреністерін, өзіне әсер еткен қоғамдағы болып жатқан түрлі жаңағы құбылыстар ол кісіні сырт айналып өту мүмкін емес сияқты меніңше. Енді біздің қазіргі кезде болсын жаңағы көптеген ақын апаларымыз, қазіргі жастар, қазір байқаймын мен сол әлеуметтік желілерде өте көп жастар жаңағы қалам тербеп ақын болып жатқан. Мына Ақшта апамыз жаңа өзіміздің жерлес Күләш Ахметова апамыз өте жаңа сондай жандары нәзік, өзіме үлгі тұтамын кісілердің өлеңдерін. Сол кісілерге еліктеп өстік. Дегенмен мына ер ақын мен әйел ақынның айырмашылығы қандай болады? Негізі енді әйел ақын мен ер ақынның арасындағы айырмашылық дегенде мен айтар едім. Мысалы ер адамдар қашанда айтар сөзін өткір жеткізіп айта алады. Және жаңағы ер адамдарға, әйелдерге қарағанда мысалы сезім жайында жазылған өлеңдерді оқу да, жариялау да, жазу да оларға әлдеқайда жеңілірек сияқты. Енді мысалы әйел адамға, қыз балаларға мысалы сезім туралы, махаббат жайында тереңірек жазып жырлаған ақындарымыз әрине аз болмаған, бірақ та жаңағыдай етіп мысалы өзінің ішкі сезімін, ішкі құпиясын ашық түрде жариялаған бұл жерде жаңағы қиын. Себебі жаңағы оны неліктен жарияладыңыз, кімге арнадыңыз, оның жаңағы арналған адамы кім, неліктен солай болды деген сияқты жаңағы сұрақтар толып кетеді. Жанамалап жеткізеді, иә? Иә, сондықтан да жаңағы көбіне махаббат туралы жазылады әрине, бірақ та жаңағы ер ақындар сияқты тура мысалы мен осыған арнаймын деп немесе осыны жаңағы дәріптеп бір сондай сол кісінің барлық болмысын ашып жырлау қиынырақ. Ал сізді не шабыттандырады? Жалпы махаббат туралы өлеңдеріңіз басым ба? Енді өлеңдер болғанда менде көбіне өзімнің өлеңдерім тақырыбының ішінде өмір туралы, туған жер туралы, ана туралы, жаңа қоғамда болып жатқан кейбір келеңсіз нәрселер туралы, мысалы жаңа тастан сәбилер жайында, немесе қарттар үйіне ата-анасын өткізіп жатырған жағдайлар болып жатыр ғой қазір. Міне осындай нәрселер көбіне мен жаңағы тақырып осы уақытта. Енді сезім туралы да өлеңдер болып тұрады әрине. Ақынның жүрегі айтпесе ондай жыр шықпайды деп ойлаймын мысалы жаңағы, иә. Мынадай бір мысал келтірейін. Көбіне енді ер адам, иә, ер адам ақындардың жаңағы жиі ғашық болып өлеңдері де әртүрлі аруларға бағытталып арналып жатады. Ал әйел адамдарда бұл мәселе қалай? Әрине енді ол мысалы ер адамдарға жаңа айтып өттім жеңілірек деп олар өзінің ойларын мысалы ғашық екендерін паш етіп айтып жатады. Оларға мысалы бәрі де жарасатын сияқты. Себебі оның тұлғасы ер адам. Ер адам, иә. Қазақ айтады ғой қашанда мысалы алтын басты әйелден бақыр басты еркек артық деп. Ер азаматтың бағасы қашанда жоғары болу керек. Олар сондықтан да ер деп аталған себебі ер мінездерімен сондай өздерінің болмыстарын ашып паш етіп. Әрине болады махаббат жайында, сезім жайында, бірақ та енді анық күйдім, сүйдім, мен осыған ғашықпын деген өлең ол. Білмеймін енді. Сізге тән емес ол? Маған тән емес болғанда мүмкін кезінде жазылған болар жастық кезінде, бірақ та мен оны жарқыратып жариялаған жоқпын. Енді қыздарға сұрақ қойып өтейінші, ең алғаш қанша жастарыңызда жыр жаздыңыздар?
Қайырлы күн, құрметті телекөрермендер. Бізді осылай қонақ қылып, көктемнің көрікті күнінде Ақжайық телеарнасы қыздарға арнап, яғни қыздар поэзиясы туралы айтып отырғандарыңызға бек рахмет айтамын. Жалпы ең алғаш өленді бала кезде, яғни мектеп қабырғасында жүргенде қызығушылықтан туып, немесе кітап газеттерді оқығаннан, талай-талай ақындардың өленін оқып, талай-талай жазушылардың кітабын оқып, соларға қарап, солар сияқты болсақ деп, солар сияқты келешекке, ұрпаққа, өзіміздің де бір қолтаңбамызды қалдырсақ деген балаң қиялмен бастап жазған едік өлеңімізді. Енді қазіргі кезде байқасақ, енді көбіне әлеуметтік желіден қараймыз ғой. Қазіргі орта буын Гүлнар Салықбай, Танакөз толқын қызы Мақпал Мұса деген секілді тағы да лег-легімен жалғасады, иә. Көбіне өлең тақырыптары махаббат. Оның ішінде жауапсыз махаббат деген, бір өлеңді оқығанда еріксіз мұңға беріліп кетеміз, көңіліміз түсіп кетеді. Енді махаббат жалпы қай адамның басынан өтпейді, иә. Мені қызықтырып отырғаны, сіздердің өлең тақырыптарыңыз қандай? Басым бөлігі меніңше махаббат секілді. Баршаңызды 8 наурыз халықаралық қыз-келіншектер, әйелдер, аналар күнімен шын жүректен құттықтаймын. Жалпы өлеңнің тақырыбы қазіргі кезде расында көбіне махаббат, яғни лирикалық тақырып барлық ақындарда басым. Адамның жаны негізі нәзік келеді. Менің өлеңдерімде де махаббат тақырыбы басымдау деп айталам. Бұған себеп өлең өзін қинап жазбайсың. Өзі туатын дүние ғой. Сен оны қандай тақырыпқа, яғни басынан не өтеді, соны жазасың. Өлең адамның өмірінің айнасы сияқты. Яғни оны әр ақынның өлеңін оқып отырып, қандай өмір сүргенін, қандай адам болғанын біле аламыз. Сол себептен де басымыздан өтетін осындай бір нәзік сезімді ақпараққа мөлдір жырлармен жазу, ол әр ақынның, яғни басынан өтетін дүние. Менің ойымша, ақын өз ғасырының, өз дәуірінің жырлаушысы. Соған орай, өзінің өмір сүріп жатқан қоғамындағы жаңа айтып өткенінде барлық жағдаят өзінің жүрегінен өтіп, халықтың жүрегінен орын алады деп түсінем. Әрбір ақын өзінің ұлтын, елін, туған жерін сүйеу керек, ұлтшанды болу керек деп алаймын мен. Соған орай өзімнің де патриоттық бағыттағы өлеңдерім басымырақ. Әсіресе осы тіл мәселесі, қазіргі таңдағы дін, діл мәселелерін өзімше жырлап, өзімше көпшілікке ұсынамын. Алайда қазір балаң, албырт сезім басымыздан өтетін шақта сезім лирикасы да өлеңдерімнен орын алады. Жалпы нағыз ақын ел дегенде еміреніп, тіл дегенде тебіреніп тұрады, иә. Сіздің жастық шағыңызды еске алсақ, жаңа айтып өттіңіз, бұрын жазатын едім ғашықтық жырлары деп. Сол кезде жолдасыңыз тарапынан бір қызғаныш туындап, сондай бір сәттер болған жоқ па? Болды, ондай қызғаныш деген ондай не болған жоқ. Себебі жаңағы қазіргідей мына әлеуметтік желі деген ол кезде болған жоқ. Жаңа айтып өттім, жаңағы ешқайда жариялаған жоқпын деп, сондықтан да ол дәптер күйінде, сол дәптерде құпия күйінде ғана қалды. Солай, сол бағытта ғана. Енді ақын адамның жалпы мінезі құбылмалы келеді дейді, сол рас па? Жалпы мінезі құбылмалы келеді дегенде, мінез адамға деген туа пайда болмайды, жүрек қалыптасады, ортасына байланысты, өзін өзі тәрбиелеуіне байланысты. Енді мен ақын екенмін деп бет алып атты, немесе қызынып сол жаңағы болмайтын нәрсеге ашуланып, немесе болмайтын нәрсеге жаңағы өзін көрсетіп, олай етіп кетуге болмайды деп ойлаймын. Себебі жаңағы ақынның мінезі болады әрине. Ақын қандай мінез болады ақында? Ақын жаңағы жұрт көрмеген нәрсені көреді. Жүрек көзімен көреді. Иә, жүрегінің көзімен көреді. Жұрт елең ете алмаған нәрсеге ақын елең етеді. Жаңа қыздар айтып отыр ғой, табиғат әсер етеді деп. Көктемнің келуі, құстардың сайрауы, немесе қыс мезгіліндегі қардың аптақ қырау болып ағашқа қонуы, соның бәрі жаңағы ақынға әсер етеді. Енді мінез тұрғысына келсе, ол енді мінез адамның мәдениетінің айнасы ғой. Ол енді әр адам мен ақын екенмін деп
кеуде еріп, олай етуге болмайды деп ойлаймын өз басым. Енді туындыларыңызды әлеуметтік желіге қаншалықты тұрақты жариялап тұрасыз? Мен 2015 жылдан бері Facebook әлеуметтік желісіне тіркеліп кірдім. Содан бері қарай сол өзімнің жырларым тек қана сонда жариялаймын. Сол әлеуметтік желіде ғана жариялап тұрады. Енді олай интернет байқаулар, мына сырттай жүргізіліп жатыр ғой қазір. Оларға да жаңағы өзім интернетке салып отырам жырларымды. Ал бірақ та жаңағы тұрақты осы Facebook желісінде жариялап тұрады. Мен осы Facebook желісінде байқап қалдым. Өзге өңірдің, былайша айтқанда, Тараз қаласының тұрғыны сіздің өлеңіңізді оқыған екен, иә? Бүгінгі қадірлі қонағымыз Меңдігүл Мұхамбетжан қызының өлеңін оқыған осы әлеуметтік желідегі бойжеткеннің поэзия минуттарына кезек берейік. Ей адамдар, асықпайық кінәлауға бірімізді біріміз. Бәрімізде періштемес, жаратқанның қолымыз. Ең әуелі біз өзіміз мейірімді болайық, болсын десен иманды қызымыз бен олымыз. Біз өзіміз мейірімді, қайырымды болайық, атанаға құрмет, ізет көрсетейік лайық. Балаларға бүгін берген тәлімменен тәрбиен, ертен кері өзімізге қайтатын ұлғайық. Сыйласайық, сырласайық. Достарды біздемейік, махаббаттың шапағатын айналаға төгейік. Оқылған өлең «Ей адамдар» деп аталады, қателеспесем. Өлеңге тоқтала өтсеңіз, және сізді қоғамдағы қай мәселе қынжылтады? Өмір деген жалпы жақсылығы мен жамандығы ақ пен қарасы аралас дүние ғой. Енді осы жаңа тек қана махаббатты, тек қана сол өзінің ғана бір аурасында жырлап қана қоймай, бір кезек ақын адам жан жағындағы нәрселерге де мойын бұра білу керек. Жаңағы айтып өткендей, жаңағы мына көрсетілген өлең бұл жаңағы адамдардың болмысына, кейбір мінездеріне байланысты туындаған еді. Мысалы, жақсылықты адамдар тез ұмытып кете жатады, жамандықты ешқашан ұмытпайды. Осы жақсылықты ұқтайық, жақсылық жасайық бір бірімізге, мейірімділікпен қарайық. Қазір өте жаңағы адамда көп кездеспейтін қарт болып кеткен дүниенің бірі осы мейірімділік, қайырымдылық сияқты меніңше. Мен осы уақытта жазылған өлең еді жаңағы өлең. Енді бұнда мен өзім әлеуметтік желіге, Фейсбукқа салғаным болмаса, мен оны жаңағы маған қыздар, апай мынау сіздің өлеңіңіз екен авторы деп көрсетіліп тұр екен деп жаңа видеоны лақтырған болатын. Енді түп нұсқадан азынша ғана ауытқу болған өлеңде, бірақ та жаңа авторын көрсеткен үшін мен соған қуандым. Кей жағдайда мысалы қазір плагиат дейміз ғой, көп болып мысалы ұрланған, жоғалған нәрселер. Жалпы ақынның ешкімге көрсетпейтін жырлары бола ма? Сіздердің қойын дәптеріңізде жасырын жазылып отырған жырларыңыз бар ма? Әрине, өзіміздің қойын дәптерімізде қалатын, өзіміз ғана түсінетін, мүмкін көп ешкімге көрсеткіміз келмейтін де өлеңдеріміз болады. Бірақ көпшілікке көрсетпей тек бір-екі жаныңа жақын адамдарға ғана жіберіп, ойын тыңдағын келетін сәттер де аз емес. Біздің жалпы Оралда жас ақындар қалам тербеп жүрген өзіміздің қатарластарымыз көп. Соларға жіберіп бір-бірімізді тану мақсатында, қазір қандай тақырыпта ой қозғап жүрміз, соны білу мақсатында бір-бірімізбен бөлісіп тұрамыз. Өлең жазылғаннан кейін оған лайықты бағасы берілгені дұрыс деп санаймын. Түсінгенім бойынша ақындар ортасы бар ма, әлде белгілі бір жаңағы ой бөлісетін, сіздерге бағыт беретін бағыттаушысы бар ақындар мектебі бар ма? Бүгінгі таңда жалпы жайықта жас ақындар буыны бар, негізі қалыптасып қалды, ол үлгерді. Жалпы негізі мектеп кезінен, яғни өрімдей-өрімдей балалар қолына қалам ұстап, әдебиет майданына аттанамыз деп жүрген балаларды осы Орал қаласында Ақберлен ақындар мектебінде Талаптай Масылу деген ағайымыз жетекшілік істеп, бағыт-бағдар сілтеп отырады. Одан өскен қазір студент болып, немесе қызметте жүрген тұлғалар
талаптай масылына барып, өздерінің өлендерімен бөлісіп отырады. Ағайымыз өзінің пікірін айтып, яғни жақсы, жаман деген сияқты өзінің көзқарасын білдіріп отырады. Одан бөлік, Батыс Қазақстан мемлекеттік университеті Махамбет атындағы осы университетте де жас ақындар шоғыр-шоғырмен қазір шүкір өздерінің буынын қалыптастырып үлгеріп қалды. Қазақ поэзиясында Фариза Оңғарсынова поэзия падишасы атанса, Марфуға Айтқожина поэзия аққуы, Күләш Ахметова поэзия ханшайымы, Ақшты Бақтыгереева жайықтың ақ шағаласы деген атауларға ие болып, елдің ықыласына бөленді. Бұл халықтың берген бағасы. Менің ойымша бұдан асқан марапат жоқ, иә? Енді сіздер жас буын өкілдерісіздер, жас ақындарсыздар, иә? Осындай дәрежеге жету үшін ақын болмысына не керек деп ойлайсыздар? Жалпы ақын болмысына ең басты қажеті ол шыншылдық. Жүректен шыққан сөзді ешқандай ауытқусыз, ешқандай ақылмен жазылады ғой енді, жүректен шығып ақылмен жазылады. Сол ақылға түскен кезде ешқандай бұрмалаусыз жазылу керек. Жүрегіне шыққан ақ өлең ақ қағазға дәл сондай күйде түсу керек. Әрбір ақын өзіндік болмысын жоғалтпаған жағдайда ғана өзіндік қолтаңбасын қалдыра алады. Яғни өзіндік қолтаңбасы бар ақын дегеніміз ол елдің қошеметіне бөленген, елден өзінің сыйын алған ақын деп есептеймін. Дегенмен осы ақын атауы салмағы өте ауыр дүние, иә? Ақын болып өзінің ізін қалдырып армандайтын адамдар бар. Немесе өзінің мамандығында игере жүріп, қосымша өзінің рахаты, жан рахаты үшін жұмыстанып өлең жазатын адамдар бар. Сіз қай қатарға жатасыз? Мен қазіргі кезде Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінің екінші курсында оқып жатырмын. Мамандығым орыс тілі әдебиеті. Жалпы мен болашақта осы мамандық бойынша жұмыс жасап, және осы тума талант бойыма берілген қасиетті өзім шыңдағым келеді. Асылай Еркен Азынадай бір сөз бар, иә? Дарын, талант деген екі ұғым. Талант туа бітеді, дарын жүре қалыптасады, иә? Сіздер өздеріңізге берілген осы ақындық қасиетті қалай қабылдайсыздар? Ақындық жүре қалыптасады деген оймен мүлде келіспеймін. Ақындық тума талант, оның бойына, қанына берілетін тектілік. Өз атам Ғалижан Абылхайыров шопан, қарапайым өмір кешсе де қаламын тастамаған, өзінің өлең арқылы ауыл аймаққа бір танылған кісі болған екен. Сол арқылы менің бойыма да осы қасиет дарыған деп есептеймін. Тектілік ол қалайда бір күндері жарып шығады бойыңды, қалайда өнер ол бәрібір өз орнын таппайынша тыным бермейді адамға. Ақындық туа қалыптасқанымен жаңағы түрлі әдеби кітаптарды оқу арқылы, ортамен араласу арқылы, көпті көру арқылы дамиды деп ойлаймын. Ақын ол сөздік қоры бай болу керек, иә? Себебі оның өлеңінен, оның сөз байлығы, жан дүниесі бәрі де көрініп тұрады, иә? Меңдігүл ханым, сіз қазіргі жас буыннан қай ақындарды ерекше бағалайсыз? Қазіргі жас буыннан дегенде енді мен жекелеп атап айтып кетпей ақ қояйын. Қазір мысалы мына жаңада айтып отырмын ғой, әлеуметтік желі деп, сол арқылы мен көптеген жаңағы жас ақындардың өлеңдерін оқып отырамын. Соның ішінде маған ерекше өзіме ұнайтын өзіндік жаңағы қолтаңбасы бар, бұл Мехнат Теміртасқызы деген таныған ақын бар, жас қыз бала, бірақ жаңағы өлеңі өте тамаша жазады өлеңді. Жаңағы сондай өмірді көрген адамдар, кәдімгі жас болса да өмірді көріп, өмірді өзінің жүрегінен өткізіп, қиындығын да қызығын да жаңағы сол өлеңге түйе білген ақындар, сол Мехнат Теміртасқызы деп атар едім. Әр өлең сол ақынның іштен шыққан баласы іспеттесе, кейде жыр жазғыларыңыз келмей, сан ойлардан арылғыларыңыз келетін уақыттар бола ма? Әрбір өлең ерекше толғаныспен, ерекше сезіммен туады. Жаңа айтып кеттіңіз, ойлардан арылғыңыз келе ма жыр жазбай деп. Жыр жазбай ойлардан арылу меніңше мүмкін емес. Ойлар
жырыңмен кетеді. Яғни сіз жырды, сол ойларды жыр етіп, яғни тудырмайынша, ол өзіңізден арылмайды басыңыздан. Көбіне осындай ойлар жинақталып керіп, бір күні шабыттың арқасында керемет бір туындылар туатын кездер көп болады. Аша сақындар мен жүзісе отырып, өлең оқытқызбаған үлкен айып болар, сондықтан соңғы жазған жырларыңыздан бір бізге жыр шашу ұсынсаңыздар екен. Қарашы қалқам, жаңбыр жауып тұр, періште бар тамшысында, жанарыңның жасы тамып тұр жан дүниеңнің жарсысыма. Мүлгіген бақтар дірден қағады, бас көтер алмай біремен, бәлкім бұл сіздік көктем самалы суығын сезіп жүр деген. Тамшылар неге өлімге асықты, көк бұлты жерге құмар ма, кешегі ғашықтың көңілі жасып тұр бұл өмір жаралған сынауға. Тағы дөзіңе табаным дейді құм шағыл, қойнауың әлі құсасын тұрау құрсанып, желікпе сезім желкенін керіп жат жерде сезбеппін сені сағынғанымды мұншалық. Пейілден шаршап, шырайын бермес шымысқы, балдебі сұнған сусыннан талай өштім, санамда қалған салқындықтардан сілкілеп, құшағың алып, жылытшы мені ыпыстық. Беу шағылдарым, жазира самал жыр мекен, қаранарымау жанарың неге мұңлы екен, жоталарымды жұмақтан болғыр әжемнің, аңсар үзілмей, аруағы кезіп жүр мекен. Аспаным дүнсіз, көзінен кетіп ыршып мұң, қолдарым өбіп иесіз қалған ұршықты, шарасыз қалып қайтадан шыңдал алмасам, кешірме шағыл, шаңыңа мені тұншықтыр. Жалпы поэзия мұзбалағы Мұқағали Мақатаев өзінің бір сөзінде былай деген екен. Поэзия махаббаттан басталып, парасаттылықпен аяқталады деген, желкілдеген жермамызда махаббат жөнінде жазбасақ, енді қайсы болар дейм, махаббат жөнінде өлең оқиын. Жоғалған ғасырдың жүзінен тіріліп, беймәлім сезімге танытып үрілік, сіз қайда кеттіңіз аяулы жүректің үмітін күл қылып жанына мұңылып. Сіз қайда кеттіңіз ғаламның сынығын, су түбі сақталған мөлдірлі тұнығын, өзін мен белгісіз жақтарға арқалап, сезімге тым бөтен сап қойып құрығын. Сіз мүмкін кеткенсіз, доналған шақтардың, мен әлі бармаған ғайыпты бақтардың, маңдайын иіскеп жүрегін құшақтап бастаған ақ қардың, ауырлау үкімін жанардың жолдатып, мың кешіп өткерген қайрылмай жолға төк. Сіз мүмкін жұлдызға сіңгенде шығарсыз, аспанның әмірін орнатып. Осы бір мәнді минуттар көрерменге бір көңілдеріне көрік берді деген үмітім мол. Енді Фариза апамыз өлең «Мен сені аялап өтем» деп жырлады ғой. Сіздер де сол сара жолмен оқырманға ой саларлық туындыларды дүниеге әкеліп, өлең де сіздердің есімдеріңізді аяулы ете берсін деген тілек білдіремін. Қымбатты көрермен, көктем айы қуаныш пен жақсылығын ала келсін. Күллі қырық шырақтыларға ортақ 8-ші наурыз мерекесі құтты болсын. Мен сіздермен келесі эфирге дейін қоштасамын, ал бүгінгі хабарды әдемі жыр аяқтасын. Бүгінгі 8-ші наурыз мейрамы барлық аналарға, барлық әйел затына ортақ мейрам болғандықтан, жалпы анаға өлең арнамаған ақындар болмаған, сол себепті де осы анама деген өлеңімді оқып берейін. Саған бүгін арнамақпын жыр басым, саған деген жүрегімде сыр басым, анашым, мен өзің ғана деп білем, Тәңірімнен кейінгі шын қолдаушым. Есім алсам сонау бала кезімді, ет жүрегім сағыныштан езілді. Апа, сенің үйреткенің бәрі де бар мен жоққа, аш пен тоққа төзуді. Өмір жүгін жастай жалғыз сүйреттің, сан қиынды жеңіп сағын күйреттің. Апа, маған үлгі сенің әрізің, жақсылыққа, адамдыққа үйреттің. Сен өткерген сан бейнеттің таптары, ақ жүзіңде әжім болды қаттарлы. Апа, сенің жомарттығың, кеңдігің ауылдастың әлесінде сақтаулы. Жасымадың көртеңде сан қайғыны, бізден таса жыласаң да қай күні.
апа сенің қайратың мен қажырың осы күні бұл қызыңның айбыны. Жене білдің қиындықты қаптаған, төзе білдің талайсынға таптаған, апа сендей асыл жанды ананың қызы болып туғаныма мақтанам. Баға жетпес байлығым да сен екен, сен бар жерде төрт құбылам тең екен, сегізінші наурыз емес тек қана сен бар болған, әр күн менің мерекем. Шүкір Алла, ортамызда жыраман, тәңірімнен соны ғана сұранам, сенсің мәңгі жүрегімнің төрінде, аласармас менің алтын мұнарам, аласармас менің алтын мұнарам.